Соңғы жылдары ауа райы кәсіпкерлерге қолбайлау болып тұр. Әсіресе жауын-шашынның аздығы көп кедергісін келтіріп отыр. Нақтырақ айтсақ, жаңбырдың төмен болуынан құрғақшылық орын алып, оның салдарынан бүлінген өнім жиналмай жатыр. Мұндай жағдайға тап болып, шығынға батқан фермер алқаптарды сақтандыру қорына жүгініп өтем ақылы. Ал биылдан бастап бұл жобаның альтернативті түрі ұсынылды. Оның артықшылықтары мен тиімді тұстарын дәл қазір айтатын боламыз. Қазақстанның климаты шұғыл континентті. Сондықтан республиканың көп жерінде атмосфералық жауын-шашын әркелкі түседі. Мұның салдарынан ауыл шаруашылығы дақылдары зардап шегетіні жасырын емес. Қолайсыз ауа райы салдарынан бүлінген өнімді қайтадан қалыпқа келтіріп, сол жерден сапаластық жию қиын. Тіпті мүмкін емес. Ал мұндай жағдайға тап болған кәсіпкер шығынның орнына өтемақы алады. Қазіргі күні елімізде шаруаларға төлем жасау бойынша жасалған астықты индекстік сақтандыру жүйесі қаралып жатыр. Альтернативті жоба үстіміздегі жыл әзірленген. Жаңашылдық аясындағы жұмыстар үш облыста жүргізілмек. Бұрындары өтемақы дақылдарға келтірілген салалды жеке бағалау негізінде берілсе. Ал жаңа есептеу жүйесі басқаша жүзеге асады. Мұнда топырақты ғарыштық бақылау деректері негізге алынады. В качестве индекса мы берем индекс влаги в почве, soil moisture index. Мұндай жағдайда индекс ретінде топырақтағы ылғал көрсеткішін аламыз. Ол өзіміздің салада SMI деп аталады. Істі жүргізу үшін бейтарап және белсенді микротолқындар қолданылады. Олар сенсорларға орнатылған. Осы арқылы біз күнде топырақтағы ылғалдың аздығы жайлы ақпарат аламыз. Мұндай тәсілді өзіміздің алгоритмдердің, технологиялардың көмегімен жүзеге асырдық. Енді еш қиындықсыз танаптардағы тіршілік нәрінің мөлшерін көре аламыз. Қайталап айта кетсек, алқаптардың жағдайы спутниктен бақыланады. Яғни микротолқынды диапазондағы сенсорлар топырақтағы ылғалдың мөлшерін анықтайды. Бұдан түскен мәлімет арқылы индекстер есептеліп, өтемақы көлемі белгілі болады. Индекстік сақтандыру республиканың 10 000 гектардан аса егістік алқабын қамтыды. Алдымен жаңа қызмет Қостанай, Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарында орналасқан 4 фермада жүзеге аспақ. Кейін бұл шаруашылықтардың іс-тәжірибесін басқа да агроқұрылымдарға беру жоспарланған. Жалпы жүйе аясында жұмыс істеу үшін бизнесменге бірқатар міндетті орындау қажет. Біріншіден кәсіпкер қолдау KZ сайтына тіркелу және егілетін дақылдар көрсетілген алқаптардың сандық үлесін әзірлеу керек. Тағы фермерде өтініш беру үшін компьютер, интернет пен сандық электрондық қолтаңба болғаны шарт. Жалпы өсімдік шаруашылығындағы қазіргі сақтандыру жүйесі міндетті болып табылады. Бұл жобаға көптеген бизнесмендер әкімшілік айыппұлдарды болдырмау үшін ғана жүгініп жүр. Негізінен сақтандыру полисі тәуекелдерді төмендетуді және олардан қорғауға арналмаған. Ал жүйенің альтернативті нұсқасы арқылы кәсіпкерлер керісінше өздерінің бірқатар мәселелерін де шеше алады. В данном случае индексное страхование помогает снизить риски фермеров. Индекстік сақтандыру фермерлердің тәуекелдерін төмендетуге мүмкіндік береді. Тағы нақты қай жердің топырағында ылғал аз екендігін де анықтайды. Кейін біз осы арқылы жұмыс істейтін боламыз. Жылдың соңында алқаптардың жағдайын қайтадан бақылау кезінде сол мәліметтерді назарға аламыз. Осылайша шаруаның тиісті деңгейде өнім жинай алмағандығына көз жеткіземіз. Кейін ондай фермерге өтемақы берілетін болады. Индексік сақтандыру жүйесі аясындағы жұмыс ауыл шаруашылығы өнімдерін өсіру маусымында жүргізіледі. Яғни бұл мамырдың 15-і мен тамыздың 15 аралығы. Осы кезеңде алқаптардағы топырақтың орташа ылғалдылық тапшылығы есептеледі. Егер де танаптағы тіршіліктері белгілі бір көрсеткіштен төмен болса, фермерге өтемақы міндетті түрде берілетін болады. Төлемді есептеу барысында 1 гектардағы орташа шығын негізге алынады. Бұл шамамен 30 000 теңге. Оның 4,8%-дан астамы сақтандыру тарифі болып табылады. Жалпы жазғы маусымның қорытындысы бойынша, егер топырақтың ылғалдылық индексі әдеттегі құрғақшылыққа тән 2,2 болса, онда төлем 11%-ді құрайды. Егер де коэффициент 3,2-ге жетсе, өтемақы 26% деңгейінде болады. Ал шама 3,2-ден асса, төлем мөлшері 37%-ға жетеді. Сама влага в почве, я говорю, она напрямую влияет на урожайность. Индекстік сақтандырудың тиімділігі қандай? Бұл сұраққа жауап берей. Мәселен, фермер қуаңшылық маусымында гектарынан 5 немесе 6 центнер өнім жинады делік. Ол мұндайда астықты өзінің қамбасына құялады. Оған қоса диқанға ауа райы құбылыстары салдарынан зардап шеккен үшін сақтандыру өтемақысы беріледі. Ал қазіргі жағдай мүлде басқа. Егер де аграрий бүгінгі сақтандыру жүйесіне жүгінетін болса,
дәнді дақыл есіне берілмейді. Жер сол қалпында жұрт қызылып тасталынады. Бұл менің ойымша әділетсіз шешім. Осыдан қазіргі сақтандыру полюсі кәсіпкерлер үшін жұмыс істемей жатыр деп сеніммен айтамын. Оны дәлелдейін. Сіз өзіңізді шаруа деп санаңыз, жеріңізді сақтандырдыңыз. Кейін банкке барып, өтемақы жайын білсеңіз, төлем сақтандыру полюс арқылы бағаланбайтыны туралы мәлімет аласыз. Ал мұндай жағдайда Цесна Гарант компаниясы оператор болып табылатын, біздің жүйенің тиімділігін ескерсеңіз. Жоба 2019 жылдан бастап, банк алдындағы кепілдікті 30%-ға дейін қамтамасыз етеді. Бұл үлкен қаржылық қолдау. Жалпы биыл сақтандырудың альтернативті нұсқасы пилоттық жоба ретінде іске қосылды. Осы жүйені көптеген фермерлер тәжірибе жүзінде сынап, өз жұмыстарында тексеруге шешім қабылдады. Жаңашылдықты пайдаланғандардың арасында кәсіпкер Еркебұлан Мамбетов те бар. Альтернативті сақтандыру жүйесінің жаңа түрі жайлы не айтасыз? Қандай да бір артықшылығын байқадыңыз ба? Основное преимущество это уже басты артықшылығы ол бізде топырақтағы ылғал мөлшер жайлы мәлімет болады. Яғни біз нақты ақпаратпен жердегі тіршілік нәрін біліп отырамыз. Егер де аз болса индекстік сақтандыру арқылы шаруаға өтемақы төленеді. Бұл дұрыс әрі тиімді іс болғалы тұр. Сізге топырақтағы ылғалдың мөлшері жайлы мәлімет қандай да бір жағдайды түзетуге септігін тигізеді ме? Ну, вообще, когда мне было предложено вот это... Әу баста маған осы альтернативті пилоттық жоумен жұмыс істеуді ұсынғанда бірден қабылдауға келістім. Себебі топырақтағы ылғал мөлшерін білу өте маңызды. Дәл қазіргі уақытта мұндай ақпаратты ала отыра жердегі жағдайды түзетуге болады. Мәселен, танапқа технологиялық іс жүргізу кезінде, минералды тыңайтқыштарды сіңіру уақытында тіршілік нәрін көбейтуге мүмкіндік бар. Одан қалды жерді жырту барысында да алынған ақпарат арқылы еңбек ету қажет. Яғни ылғал аздау болса, танаптың тек үстіңгі қабатын ғана жыртқан дұрыс. Ал алқаптағы су мөлшерінің төмен екендігі жайлы мәліметсіз жерді тым тереңге жыртып тастауымыз мүмкін. Астықтың өсіп өнуінде де солай. Егер де жерде ылғал шамадан артық болса, тамырдан тыс үстеп қоректендіру тыңайтқыштарын қолданамыз. Олардың бағалары қымбаттау, бірақ өте тиімді. Бұл жоба маған осымен өте қызықты болды. Сондықтан бірден таңдадым. Негізінен жаңа сақтандыру жүйесі топырақтағы құрғақшылықты анықтауға арналғандығын айттық. Бұл ретте алқаптардың биылғы жағдайы қалай? Ылғалдың мөлшері жеткілікті ме? Қуаңшылық болып альтернативті бағдарлама арқылы өтемақы төленуі мүмкін бе? На сегодняшний день қазіргі күні өкінішке орай базадағы мәліметтер жылдам жаңаланып жатқан жоқ. Бірақ қолда бар ақпаратқа сүйенсек, өтемақы төлену мүмкіндігі 30%-ды құрайды. Нақтырақ айтатын болсам, жердің 27 см метріне дейін барлық ылғал мөлшерінің 70%-ы тұр. Бұл айтарлықтай аз көрсеткіш емес, бірақ жаңбыр жаумаса жағдай қиын болады. Күннен күнге су деңгейі төмендейді. Олай жалғаса берсе, астықтың біраз бөлігінен айырылып, орнына өтемақы аламыз деген сөз. Жаңа жүйе арқылы кәсіпкерлер өз жердің жай-күйін қашықтықтан қадағалай алады. Нақтырақ айтсақ, сайттан нақты шекаралары бекітілген цифрланған алқаптардың картасын көруге мүмкіндік бар. Мұндай гиперлокалдық зерттеудің қорытындысын тегін білуге болады. Тағы сақтандыруды рәсімдеген жағдайда өсімдіктің өсіп-өнуі жайлы ақпарат, даладағы температура, жауын-шашын мөлшері мен ылғал қоры анықталады. Бір сөзбен айтсақ, диаграмма арқылы барлық көрсеткіштердің динамикасын бақылауға мүмкіндік туады. Вообще каждым растением мы же смотрим сумма эффективных температур. Біз әр өсімдіктің тиімді температура сомасын және сол алқаптағы ылғал мөлшерін қарап отырамыз. Міне қажетті ақпаратты осы жерден аламыз. Мәселен, мына тұста танаптағы тіршілік нәрі көрсетіліп тұр. Тағы айта кетейін, біздің дән себетін жеріміздің көлемі үлкен. Алқаптардың бір шетінен екіншісіне дейін 30 шақырым. Сол аумақтың қай бөлігінде жаңбыр жауып тұр. Соның бәрін жұмыс орнында отырып-ақ бақылай береміз. Оған қоса топырақтағы құрғақ не ылғалды алқаптарды да еш қиындықсыз назарда ұстаймыз. Бір аптаға арналған ауа райында біліп отырамыз. Ұсынылып отырған қызмет арқылы шаруашылықтар өздерінің шағын метеорологиялық станцияларында ашалады. Ондай орталықтарды орнатуды қазақстандық фермерлердің басым бөлігі бұрыннан ойластырып жүргені мәлім. Пробный вариант 150 гектар одно поле дали.
Қазір мәліметтерді алу үшін 150 гектар жерде сынама жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Аздаған көрсеткіштерге қол жеткіздік. Ал жоғары нәтиже болып жатса, аумақ көлемін арттырамыз. 5000 гектарға дейін ұлғайтып көреміз. Тек пилоттық ісіміз толық жүзеге асса болғаны. Бұрындары ауа райын болжау үшін жауын шашын мөлшерін, температураны есептейтінбіз. Алқаптарға барып, метеоорталықтарға қоңырау шалып та жүрдік. Қазір мүлде басқаша. Осы жерде отырып, күн райын болжауға болады. Негізінен отандық шаруаларды құрғақ жаз маусымы болады деп таң қалдыра алмайсың. Өйткені аграрийлер әр жыл сайын қуаңшылыққа тап болады. Мұны ғарыштық мониторингтен көре аламыз. Мы видим яркую картину, да, как где было. Біз мониторингтен Қазақстанның қай жерлерінде 2008 бен 2016 жылдар аралығында сақтандыру жағдайы, яғни қуаңшылық болғанын көре аламыз. Мәселен, 2008 жылы құрғақшылық Ақмола, Шығыс Қазақстан облысы мен еліміздің оңтүстік шығыс өңірлерінде тіркеліпті. Ал 2009-да аптап ыстықтан Батыс Қазақстан облысының, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарының бөліктері зардап шекті. 2010 жылы Қостанай Ақмола өлкесінде қуаңшылық орын алды. 2012-де тағы да сол Қостанайда жағдай қайталанды. Бұндай зерттеу жұмыстарының нәтижесінде біз Қостанай облысында жиі қолайсыз ауа райы болатындығын байқаймыз. Ал 2016 жылы керісінше жаңбыр жиі жауды. Сол себепті ешқандай құрғақшылық орын алмады. 2017 жылы Ақмола және Қарағанды облысы старында астықтың бөлінгендігін көріп отырмыз. Соңында топырақтағы ылғал аз тіркелген аймақтарда айта кетсек. Қостанай 2009-2010-2012, солтүстік Қазақстан 2004-2008-2010 жылдары, Ақмола облысында 2004-2008-2010-2012 жылдары өнім өсірілетін жерлер құрғақ болды. Бұдан қандай қорытынды шығарамыз? Дәл осы уақыттарда елімізде астық шығымы нашар болды. Яғни ылғал аз болса, өнім көрсеткіші де төмен. Ал мына графикте сақтандырудың кезеңі көрсетілген. Ол маусым 15 мамыр мен 15 тамыз аралығы. Осында ылғалдың тапшылығын көрсететін диаграмма бар. Онда шілде айында жаңбыр жауғаны көрсетіліп тұр. Бірақ жауындар құрғақшылықтың жалпы динамикасын айтарлықтай үлес қоспады. Бұндай мәліметтерден соң біз ылғал тапшылығының орташа нормасын анықтаймыз. Қазақстанның агросекторында белгілі бір заңдылық қалыптасқан. Сол қағидаға сүйенсек, елімізде әр 5-6 жылда бір рет қатты құрғақшылық орын алады. Сондықтан жердің жай-күйін ылғал тапшылығы үшін мұқият зерделеу еліміздің ауыл шаруашылығына аса қажет. Международные эксперты рекомендовали развить. Халықаралық сарапшылар Қазақстандағы сақтандыру жүйесін дамытуға арналған өздерінің ақыл кеңестерін берді. Олар біріншіден ғарыштың кескіндері дәл көру үшін мөлдірлікті арттыру керек деді. Екіншіден, дәнді дақылдарды құрғақшылықтан сақтандыруға арналған топырақтағы ылғал индексін қолдану қажет екендігін алға тартты. Және мамандар қайта сақтандыру үшін шетелдік ұйымдарды тарту қажет екендігін айтты. Біз мұндай жұмыстарды атқаруға Swiss Re компаниясына келдік. Өйткені бұл компания әлемдегі үздік үштіктің қатарында кіреді. Сол себепті істе мол тәжірибелері бар деп сеніммен айта аламын. Жалпы қайта сақтандырушы компания алдымен еліміздегі сақтандыратын ұйымды сақтандырады. Бұл отандық компанияның шығынға батпасы үшін жасалады. Мәселен, сақтандырушы ұйым үш облысты қамтамасыз етіп отыр делік. Сол аймақтарда қуаңшылық орын алса, фермерлердің барлығына өтемақы беріледі. Мұндай жағдайда қазақстандық компания пайдасыз қалуы мүмкін. Ал ондайға жол бермеу үшін шетелдік компания өзінің жұмысын бастап, төлем жасауға көшеді. Кейін өзінің үлесін алады. Осылайша іс жүргізіле береді. Жоба банк міндеттемелерін орындауға да көмегін тигізеді. Осы арқылы қаржы алуға жол ашылатындығы мәлім. Бұдан бөлекте индексік сақтандырудың негізгі басымдығы бар. Ол шаруаға өтемақы төленуі. Сөз соңында жоба авторларының пікіріне тоқтала кетсем. Олар жүйенің өте қарапайым екендігін алға тартады. Онымен жұмыс істеу ыңғайлы, әрі мөлдір. Тағы жобаны қолдану арқылы аграрийге индекстық сақтандыруға рәсімделгенін дәлелдеудің қажеті туындамайды. Сіздермен бірге болған Агробизнес бағдарламасы. Келесі кездескенше.